Иранда шеруге шыққан 100-ге жуық адам өлім жазасына кесілді. Олардың 5-і әйел деп хабарлайды. Иран Human Rights құқық қорғау ұйымы. Заңгерлердің айтуынша шеруге шыққандардың көбі өлім жазасына кесіледі екен. Ал олардың туыстары билік күн көрсетпей қудалайды деп қорқады. Сондықтан олардың ешбірі бұл қасіреті туралы тіс жарған емес. Абақтыдағылармен хабарласқанда немесе олардың ісі туралы камераластары мен құқық қорғаушылардан толық мәлімет алған кезде бұл азаматтардың бәрі азапталғаны белгілі болды. Тәртіп сақшылары тұтқындарға жалған айып тағып, оны мойындату үшін қысым көрсетіп, әбден қинаған. Ұйым таратқан хабарламада осылай делінген. 22 жастағы ирандық Махса Аминидің қазасынан кейін елде қарсылық шаралары күшейді. Тегерандық әдет-ғұрып полициясы бойжеткенді хиджабты дұрыс кимегені үшін айыптап қамап тастаған еді. Полиция бөлімшесінде жағдайы нашарлаған қыз кейін комаға түсіп, көп ұзамай көз жұмды. Үндістанның дәрілік стандарттарды бақылау жөніндегі орталық ұйымы Өзбекстандағы 19 баланың өлімінен кейін Marion Biotech фармацевтикалық компаниясының жөтелге қарсы шәрбәт шығаруын тоқтатуды талап етті. Реттеуші органның мәлімдемесіне сүйенсек, кәсіпорынның Ноида қаласындағы зауытында жүргізілген тексеруден кейін осындай шешім қабылданыпты. Бұл туралы Reuters агенттігі хабарлады. Қайғылы жағдайға өкініп көңіл айтқан компания өкілі шәрбәт өндірісі тоқтатылған мәлімдеді. Өндіріс орнынан алынған жөтел шарбатының үлгілері Чандигархтағы есірткі сынайтын аймақтық зертханаға тексеруге жіберілді деп мәлімдеді министрлік өкілдері. Бірер күн бұрын Өзбекстанның денсаулық сақтау министрлігі үндістандық сиропты ішкен самарқандтық 18 баланың көз жұмғанын хабарлады. Ал бейсенбіде өзбектің ақпараттық сайты облыстық прокуратура мәліметіне сүйеніп, бір жастағы тағы бір сәбидің шетінеп кеткенін хабарлады. Бүгінде Өзбекстандағы барлық дәріхана лардан Док-1 Макс таблеткалары мен шербаттары тәркіленген. Адам өліміне себеп болған үндістандық препараттарға қатысты ауыр жанжал осымен екінші рет тіркеліп отыр. Бұған дейін жергілікті билік үнділік Майден фармацевтикалық компаниясының жұмысын тоқтатқан еді. Бұл кәсіпорынның жөтелге қарсы шербаты Африкадағы 60-қа жуық баланың ажалына себеп болған еді. Ал қазан айының басында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Майден компаниясының балаларға арналған 4 дәрісі Гамбия дағы 66 бүлдіршіннің өліміне қатысы болуы мүмкін екенін ескертті. Дубай билігі алкогольді ішімдік саудасына салынған 30%-тік салықты биылдан бастап алып тастады. Бұлаздай отты суды сатуға қажет лицензиялар енді тегін беріледі деп хабарлайды Associated Press. Елдегі ірі дистрибьюторлар осындай ақпарат таратып отыр. Билік ішімдікке салынған шектеулерді бұған дейінде жыл өткен сайын біртіндеп жұмсартып келген еді. 2016 жылы мұсылмандардың қасиетті Рамазан айында да арақ шарап кедергісіз сатылды. Ал 2020 жылы коронавирус пандемиясы кезінде шектеу жарияланғанда ішімдікті үйге жеткізіп беруге рұқсат етілді. 2019 жылдың жазында Дубай билігі 21 жастан асқан мұсылман емес шетелдік туристерге бір айлық алкоголь лицензиясын беруді мақұлдады. Рұқсатты алу үшін төлқұжаттың түпнұсқасы жеткілікті. Тиісті құжат мамандандырылған дүкендерде беріледі. Бұған дейін туристер ішімдікті қонақүйлер мен дәмханалардан және мейрамханалардан ғана сатып алатын. Агенттіктің хабарлауынша, Біріккен Араб Әмірліктерінің үшінші үлкен қаласы Шарджамен салыстырғанда Дубай шаһары салыстырмалы түрде либералды ұстанымда. Дегенмен Дубайда мұндай ішімдіктердің бағасы бұрынғыша қымбат. Мысалы, сыраның бір пинтасын дәмханадан $10 сатып алуға болады. Геннадий Головкин жылдың үздік жекпе-жегі номинациясына ұсынылды. Дүниежүзілік бокс кеңесі осы атақтан үміткерлер тізімін жария етті деп хабарлайды Sports.kz. Бұл тізімде қазақстандық боксшы Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Альварес арасындағы үшінші жекпе-жек те бар. Бұл бәсекеде қазылар алқасы бір ауыздан Канелоны жеңімпаз деп таныған еді. Көптің көңілін күпті қылған тізімде Джермалл Чарло мен Брайан Кастаньо, Хуан Франциско Эстрада мен Роман Гонсалес, Эрол Спенс пен Йорденис Угас, Себастьян Фундоро мен Эрик Любен, Кенсиро Тирадзи мен Хирото Киогучи арасындағы жекпе-жектер де бар.